құрметті эко-этно саяхатшы. Сіздерді Маңғыстаудың құпиялы жерлерінің бірі Масатата жерасты мешіті және қорымына шақырамыз. Ұштаған ауылынан 20 километр оңтүстік шығысқа қарай орналасқан 10-19 ғасырлар аралығын қамтиды. Қорымдағы ескерткіштер негізінен орта ғасырлық Оғыз Қыпшақ дәуіріне жататын қойтастар, тас қоршаулар, тас белгілер. Қауымның солтүстік шығысында қазақтардың 18-19 ғасырлар аралығын қамтитын ескерткіштері сақталған. Мұнда қойтастардың алуан пішіндері көптеп кездеседі. Қауымның оңтүстік батысында жартасты жерден ойып жасалған Масататаның жерасты мешіті орналасқан. Мешіттің ішкі аумағы 4 қанат үйдей, төбесінде шаңырақ тәрізді ойық бар. Оңтүстік бетіндегі есік қапталынан михраб, қабырғаларынан сүрілдір қашалған. Кіреберістегі кішкене дәлізі Меккеге бағытталып жасалған. Масатата аңыз әңгіме дерегі бойынша Мешхет қаласынан келген. Қарудың қай түрі болсын, ешбірі дарымайтын әрі жауынгер, әрі молда кісі болған. Ескерткіш республикалық дәрежеде мемлекет қамқорлығын алынған. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясындағы Қазақстанның киелі жерлерінің географиясы жобасы бойынша Қазақстанның жалпыұлттық маңызы бар қасиетті нысандар тізіміне енгізілді.